Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар? Бүгін біз сіздермен туризмдегі логистика курсы бойынша 8-ші дәріс туристік өнім мен туристік фирма логистикасы бойынша тақырыпты талдап талқылайтын боламыз. Бүгінгі дәрістің мақсаты білім алушыларға қоймалық логистиканың мәні мен рөлін түсіндіру. Қоймалардың негізгі функцияларын жүйелі түрде ашу және заманауи сақтау технологияларының логистикалық үрдістердің тиімділігіне, қауіпсіздігіне және шығындарды оңтайландыруға ықпалын талдау арқылы қоймалық қызметті басқару жөнінде кешенді түсінік қалыптастыру. Бүгінгі дәріс 3 сұрақты қамтитын болады. Бірінші сұрақ туристік өнім дегеніміз не? Екінші сұрақ туристік фирма логистикасының маңызын анықтау. Үшінші сұрақ туристік логистиканың болашағын талдап талқылау. Туристік өнім деп, бұл туристің саяхат кезінде алатын барлық қызметтері мен игіліктерінің кешенді жиынтығын айтамыз. Ол тек бір ғана қызметті емес, саяхаттың бастауынан аяғына дейінгі тұтас тәжірибені қамтиды. Көлік оған авиа, теміржол, автобус және теңіз тасымалдаулары. Ал тұру, қонақ үй, резорт, хостел және апартаменттер. Ал тамақтануға мейрамханалар, кафелер және тағам түрі жатады. Ал ойын-сауық, экскурсияларды, іс-шараларды және мәдени бағдарламаларды қамтиды. Туристік өнімнің сапасы мен қол жетімділігі туристік фирманың логистикалық жүйесіне тікелей байланысты. Себебі жақсы ұйымдастырылған логистика саяхатты ұмытылмас етеді. Логистика дегеніміз туристік фирма логистикасына тығыз байланысты термин. Туристік фирма логистикасы туристік өнімді жоспарлау, ұйымдастыру және соңғы тұтынушыға жеткізу процестерін кешенді басқару жүйесі. Бұл компанияның жүйке жүйесі. Тиімді логистика туристердің қанағаттануын арттырып, фирманың нарықтағы бәсекеге қабілеттілігін едәуір күшейтеді. Туристік фирма логистикасының мақсаттары ол қажеттіліктерді қанағаттандыру. Яғни, туристің күтуінен де асып түсу. Келесі туристік фирма логистикасының мақсаты шығындарды азайту. Яғни, оңтайлы маршруттар мен серіктестер. Келесі мақсат ол сапаны арттыру. Яғни, үздіксіз бақылау мен жетілдірілу. Уақытында жеткізу, нақты мерзімдерді сақтау. Қазақстанда туристік логистика саласы соңғы жылдары серпінді дамуда. Отандық және халықаралық компаниялар туризм индустриясына арналған заманауи шешімдер ұсынуда. Осы Қазақстандағы жетекші компаниялар халықаралық және ішкі тасымалдау, кедендік рәсімдеу, сақтау мен жеткізу қызметтерін кешенді ұсынады. Үшінші және төртінші тараптың логистикалық қызметтері туристік өнімді жеткізу тізбегін толықтай оңтайландырып, компаниялардың негізгі бизнесіне шоғырлануына
мүмкіндік береді. Туристік өнімдерді, сувенирлерді және туристік керек жарақтарды сақтаудан бастап соңғы тұтынушыға жеткізуге дейінгі толық цикл. Туристік логистикадағы негізгі қызметтер ол көлік қызметтері, қоймалық қызметтер, кедендік рәсімдеу және жеткізу тізбегін басқару. Авиа, теміржол, автомобиль және теңіз тасымалдаулары арқылы туристерді және жүктерді уақытында жеткізетін ол көлік қызметтері. Ал қоймалық қызметтер туристік тауарлар мен жабдықтарды кәсіби сақтау, өңдеу, жүктеу және тарату қызметімен айналысады. Яғни, бұл жерде заманауи сақтау технологиялары арқылы қоймалық қызметтер жүзеге асырылады. Кедендік рәсімдеу, импорттық және экспорттық жүктерді халықаралық стандарттарға сай ресімдеу. Кедендік тасқауылдарды минималды уақытта шешу бұл кедендік рәсімдеудің негізгі қызметі. Жеткізу процесін бастауынан аяғына дейін толық бақылау, оңтайландыру және үздіксіз мониторинг жүргізу жеткізу тізбегін басқарумен негізделеді. Көлік қызметтері туралы талдайтын болсақ, туристік логистика аясында көлік қызметтері келесідей маңызды құрамдас бөліктерден тұрады. Тасымалдау түрлері. Туристерді тасымалдауды ұйымдастыру үшін әуе, теміржол, автомобиль және су көліктерін тиімді пайдалану. Ал уақытылы жеткізу туристер мен қажетті жүктерді межелі орынға белгіленген уақытта жеткізуді қамтамасыз ету. Ал мультимодальды логистика туралы айтатын болсақ, ол туристік сапарлар кезінде бірнеше көлік түрін үйлестіре отырып, күрделі тасымалдау схемаларын құрумен айналысады. Бұл қызметтер туристік сапардың логистикалық жүйесіндегі негізгі буын болып табылады. Осы мәселе бойынша тағы да қандай егжейлі ақпарат қажет, оны келесі слайдта талқылайтын боламыз. Бұдан басқа әрине қоймалардың логистикалық байланыстарын білуіміз қажет. Қоймалардың логистикалық байланыстары ол көлік логистикасы, жабдықтау логистикасы, тарату логистикасы және қойма логистикалық хаб. Қойма логистикалық жүйенің дербес элементі емес. Керісінше, барлық логистикалық қызмет түрлерін өз ара байланыстыратын орталық буын ретінде әрекет етеді. Көлік, жабдықтау және тарату логистикасымен тығыз байланыста жұмыс істейді. Қызмет көрсету саласындағы қоймалық логистикаға тоқталсақ, қызмет көрсету саласында әсіресе туризм, қонақ жайлылық және қоғамдық тамақтану кәсіпорындарында қоймалық логистиканың маңызы ерекше. Мұнда қоймалар азық-түлік, материалдар, жабдықтар мен қосалқы құралдардың үздіксіз қол жетімділігін қамтамасыз етіп, қызмет көрсету сапасының тұрақтылығына әсер етеді. Егер біз 30% шығындарды азайтсақ, артық қорлардың жиналуын
болдырмау арқылы қол жеткізуге болады. Ал қолжетімділік қажетті ресурстардың үздіксіз қамтамасыз етілуі. Ал тиімділіктің 40%-ға өсуі қойма қызметінің дұрыс ұйымдастырылуы арқылы жүзеге асуы мүмкін. Инновациялық шешімдер мен технологияларға тоқталатын болсақ, заманауи туристік логистика цифрлық трансформация арқылы түбегейлі өзгеруде. Жаңа технологиялар тиімділікті арттырып, шығындарды азайтуда. Онлайн платформалары ол туристік өнімді брондау, басқару және бақылаудың интеграцияланған цифрлық жүйелері. Ал автоматтандыру складтық операциялар мен тасымалдауды автоматтандыру арқылы адам қажеттіліктерін азайту. GPS трекинг ол жүктердің орналасқан жерін нақты уақытта бақылау және туристерге хабарлау мүмкіндігі. Ал деректерді талдау туристердің мінез құлқы мен нарық тенденцияларын талдап, стратегиялық шешімдер қабылдау. Туристік өнімді жеткізудегі қиындықтар туралы айтатын болсақ, ол географиялық факторлар, маусымдық мәселесі, кедендік кедергілер және техникалық ақаулар. Географиялық факторларды сипаттайтын болсақ, географиялық факторлар Қазақстанның үлкен аумағы мен алыс аймақтарына жету логистикалық шығындарды арттырады. Ал инфрақұрылымның дамымаған жерлері ерекше қиындық туғызады. Маусымдылық мәселесі жазғы және қысқы туристік маусымдарда сұраныстың күрт артуы логистикалық жүктемені арттырып, ресурстарды оңтайлы бөлуді қиындатады. Ал кедендік кедергілер халықаралық тасымалдау кезінде кедендік рәсімдердің күрделілігі мен ұзақтығы туристік өнімнің уақытында жеткізілуіне кері әсер етеді. Ал техникалық ақаулар көлік құралдарына немесе цифрлық жүйелердің күтпеген жерден істен шығуы туристік бағдарламаларының бұзылуына алып келуі мүмкін. Туристік логистиканың болашағы туралы айтатын болсақ, туристік логистика саласы жылдам қарқынмен дамып келеді. Болашақтың технологиялары мен тенденциялары саланы мүлдем жаңа деңгейге шығаруға дайын. Ол цифрландыру арқылы, экологиялық тасымалдау арқылы, персонализация арқылы және жасанды интеллект арқылы. Цифрландыру бұл барлық логистикалық процестерді бұлтты платформалар мен цифрлық жүйелерге толықтай көшіру. Ал экологиялық тасымалдау электр көліктері мен жасыл энергия көздерін пайдаланып, туристік логистикалық іздердің кемшіліктерін азайту. Ал персонализация әрбір туристке арналған жеке логистикалық шешімдер мен бейімделген сервис ұсыну. Ал жасанды интеллект арқылы сұранысты болжау, маршруттарды оңтайландыру және логистикалық процестерді автоматтандыру. Тиімді логистика ол
табысты туризмнің кілті. Туристік фирмалар үшін жетілдірілген логистикалық жүйе бұл бәсекелестіктен озып шығудың және клиенттердің шексіз сенімін алудың стратегиялық негізі. Тиімді логистиканы іске асыру жолдары ол біріншіден инновациялық технологияларды енгізу. Яғни, цифрлық платформалар, жасанды интеллект және автоматтандыру арқылы процестерді жетілдіру. Екінші іске асыру жолы ол озық тәжірибелерді қолдану. Халықаралық стандарттар мен үздік тәжірибелерді Қазақстан жағдайына бейімдеу. Үшінші іске асыру жолы ол болашаққа инвестиция. Логистиканы дамытуға салынған қаражат ол ұзақ мерзімді табыстың кепілі болып табылады. Осымен біз сіздермен дәрісімізді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.